Форумда сондай-ақ 400 орындық жатақхана салу туралы келісімге қол қойылды. Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жүзеге асырылатын жобада студенттер үйін заманауи құрал-жабдықтармен жабдықтау жоспарланып отыр. Байқоңыр Инвест инвестициялық форумының секциялық жұмыстары жастар орталығында да болды. Шетелдік инвесторлар қатысқан басқосуда мамандар мемлекеттік жекешелік әріптестік маңыздылығына тоқталды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бұл бірінші кезекте инфрақұрылымды дамыту. Біз әлемдік талдау бойынша және шетелдік серіктестеріміздің тәжірибесіне сүйенсек, аталған жоба деңгейі ауқымды. Ең бастысы инвесторлар осы механизмге кіруі қажет. Кәсіпкер ақшаны жоғалтпайды, ол өз бизнесін дамыта алады. Казахстан в целях ДЧП совместно с отраслевыми государственными органами разработал 10 типовых документов в 7 направлениях. Қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығы мемлекеттік мекемелермен бірлесіп, жеті бағытқа сәйкес 10 құжат әзірледі. 2018 жылы кәсіпкерлер осы механизм аясында балабақшалар, емханалар, дәрігерлік амбулаториялар салды. Тиісінше бюджет көлемі артты. Біз айқын көрсеткіштерге қол жеткіздік. Аймағымызда мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында 142 жобаны жүзеге асыру көзделуде. Бұл негізінен әлеуметтік сала мен сосын жаңағы тұрғын үй қамтамасыз шаруашылық саласындағы көптеген жаңағы мәселелерді тез шешуге мүмкіндік береді. Яғни айтқан кезде енді қазір қордан алып тұрған проблемаларды егер бюджет бір кезде бір мезгілде шеше алмаса, соған тиісті инвесторларды, жеке инвесторларды тартып, кәсіпкерлерді тартып, солардың қаржы есебінен сол мәселелерді жаңағы шешуге мүмкіндік береді. Енді негізгі мақсатымыз мемлекеттің бюджетіне күш түсірмей, жалпы инвесторлардың жаңағы кеткен инвестициялық жаңағы шығындарын өтеуден гөрі олардың жаңағы сол нарықтан алатын жаңағы қызмет есебінен соның жаңағы ары қарай мынау кеткен шығындарын қайтару. Секциялық отырыста бірнеше меморандум бекіді. Соның ішінде ең ауқымдысы шаһардан 400 орындық жатақхана құрылысын бастау. Барлық жақтармен, барлық органдармен келісімшартқа отырып жоба басталды. Ендігі мәселе банкпен несие алу. Жоба бойынша жалпы келесі жылдың бірінші жартыжылдығында жатақхана іске қосылады. Жатақханада бастап кезде 25 адамға жұмыс орны ашылады деп көздеп отырмыз. Бастап кезде. Бірақ кейін әрине тағы да штаттар қосылады деген ойдамыз. Қорыта айтқанда, мемлекеттік жекешелік әріптестік бизнестің өрістеуіне жол ашады. Осы тұрғыда инвестициялық форумның берері мол. Еламан Жаматов, Нұржан Мұзарапшин, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.